Естеу Нүсіпбеков қуғын сүргін құрбандары кесенесінде. Ақпан соңы, Астана, кесенеде, арқа язы есіп тұр еселене, сәті түсті көрудің дәл сол күнге, жазылыпты зиярат пешенеме. Азын аса, ақ түтек боран сыртта, көк сүңгіміз қатырып қаспен мұртқа, ішімде де уілдеп ысқырып тұр, қалшылдатқан қарлызғар алабұртпа. Тызылдатқан бет қару жайына қап, тән тоңуы сырттағы айығарақ, жан тоңуын қайтерсің іш көзекте, жүргізіп бе ойға оңай айы санақ. Тізбектелді көз алдан қызыл қырғын, атқан, асқан, сабаған қуғын сүргін, тауды тасты паналап сай сағалап, аш қылжиған өліктер құмай құзғын. Елестеді қым-қуыт қамалғандар, тіс шақирап, бет ісіп қабарғандар, еткен еңбек төккен тер желге ұшып, пәле жала қиянат жамалғандар. Елестеді Сібірге айдалғандар, өкінішпен бармағы шайналғандар, сенген көсем семдіріп кеште болса, ыза кегі бойында қайра алғандар. Таусылар ма шыбырған нөпір тізбек, өте берді көз алдан мыңдап жүздеп, қасат қарға малтығып солар ғердім, арасынан атамды көкемді іздеп. Әкетіпті жетелеп қиял мені, тартты етектен баламның үйелмені, тайғақ жолда жығылмай нық басуға, мен екенмін немерем сүйенгені. Осы уақытқа шейін жасаған еңбегіңізді біз білмей қалар едік қой. Егер де сізді уақытында баяғы 4-5 жасыңызда ма, 3-4 жасыңызда ма қасқыр жеп қойғанда. Тағдыр жақтаған шығар. Шешеңіздің сол қылығын есіңізге жия аласыз ба? Ол қасірет қой. Қасіретті көзбен көрместік. Көз байланып қалған кезде кеш болды. Көз жанып тұр. Шешем айқайлап тұр. Қызы қолында үлкен таяғы. Сол таяқтан алар жасқан. Кейін әйел екенін білген екен тобырақ іше бастады. Мен қорыққаннан шешем көйлегін жіберіп кетті. Етегіне. Айқайлап жатыр. Бір уақытта мен көтеріп алып жөнелді. Сөйтсем ана қызды лақтырып еткенде, ана таласып жатқанда мен ала ашқан. Сөйтіп ана қаққымыз екеумізде. Бұмысы үшеумізде, сен болам, ол кезде қасқырдың жейтіні жоқ. Мал біткен, адам жейтінге шыққан. Үшеумізді де жайратады. Тағдырдың әйтеуір бір кілтипаны болды. Содан қап кеттік.